Павел Ильич Анаприенко, Украинада туып өскен, бірақ оның еңбек биографиясы Қазақстанмен тікелей байланысты. Ол Железин Павлодар аудандық газеттерінде, Целиноградская правда, 20 жылдай Звезда Прииртышья газетінде жұмыс істеді. Екібастұз қаласының қарқынды дамуы кезінде мұнда КСРО-дағы ең ірі кешен, бүкіл мемлекетке атақты Екібастұз отын энергетика кешені құрылғанда меншікті тілші болып жұмыс істеген. Сол жылдардағы Екібастұздың шарықта өрлеуінде Павел Анаприенконың да сіңірген еңбегі орасан, өз материалдар арқылы көп мәселелерді көтеруге және шешуге атсалысты. Музейдің көрме залына жиналған қауым Павел Ильичтің өмірімен, журналистік және өлкетану қызметімен бөлісті. Познание нашего месторождения края Екібастұза. Тіпті шағынғана мақалаларының өзі өте қызықты болатын. Ол оқырманды қызықтыра білді. Мен оның мақалаларын қазірдің өзінде қайта-қайта оқи беруге бармын. Оқып та жүрмін. «Голос Екібастұз» газетінің жаңа басылымын қалалықтар тағатсыздана күтіп сатып алуға асығатын. Шынымен оның материалдары өзекті және көкейкесті болды. Ол қалалық Завета Ильича газетінің негізін қалаушылардың бірі. Қазір бұл газет «Голос Екібастұза» деп аталады. Бас редактор қызметінде болып, екібастұздықтарға беделді, сыйлы және оқырмандарына сүйікті газетке айналдырған. Очень быстро газета набрала невиданно большой тираж. Газет бұрын-соңды болмаған үлкен тиражда шыға бастады. Әрине, газетке көп көңіл аударылды, және бұл өте орынды еді. Үйткені газет ұжымы мықты болды. Павел Ильичтің жеңіл қолымен «Голос Екібастұза» газеті қала, облыс тіпті республика көлемінде назар аударуға тұрарлық жағдайға жетті десе болады. Біз жұбайымыз екеуміз бақытты өмір сүрдік, екеуміз өмірдің ашысын да, тошысын да бірге көрдік. Павел Ильич қайсар өлкетанушы, археологиялық экспедицияларға қатысты. Екібастұз аймағының археология, тарих, этнография салалары бойынша ондаған очерктер мен мақалалардың авторы. На сегодняшний день, конечно. Өздеріңіз білесіздер, рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасы бар. Егер Павел Ильич қазір тірі болғанда, бұл тақырыпты да бей-жай қалдырмай дереу іске асыратын еді. Өйткені ол өз өлкесін ынта, жігерімен жақсы көретін керемет өлкетанушы еді. Бар ғұмырын еңбекке арнаған керемет жан. «Голос Екібастұза» газетінің алғашқы редакторы, өлкетанушы әрі жазушы ретінде бұл адамды біз жүрегімізде сақтаймыз. Оның есімі мәңгілік. Музейге жиналған қауым Павел Ильичті еске алып, оның еңбек жолындағы қиындықтары мен жетістіктерімен бөлісті. Бар болғаны 75 жыл өмір сүріп, соңында өшпес із қалдырған Павел Анаприенко көзі тірі болғанда шахтер даңқы белгісімен, ерен еңбегі үшін медалімен, Қазақстанның құрметті журналисі, қала алдындағы еңбегі үшін белгілерімен, Екібастұз қаласының құрметті азаматы атағы берілген.